достар саламатсыздар ма вконтакте желісінде қалай ақша табады немесе қалай ақша табуға болады деген сұрақтар туындап жатады немесе кейде бола деген сұрақтар туындап жатады мен қуанышпен әрине болады деп айтамын біліп жүремін тобының бас админі ретінде мен сіздерге ақша табудың бірнеше жолдарын айтып кетемін бірінші жолы ол сіз репостты ақшаға жасайсыз яғни ақылы қызмет ретінде репостты единица немесе киви кошелекке салатындай етіп жасайсыз менде мысалы кезінде елу мың болғанда менде бір репост үш жүз төрт жүз аралығында болды менде жазылушы саны жүз мың болғанда мен репостты көтеріп жібердім яғни бес жүз теңгеге мен көбіне единица ретінде алып жүрдім оған дейін ал қазір киви кошелекке салу міндет қылдым яғни киви кошелекте өте ыңғайлы өздеріңіз білесіздер сонымен Репосты сіз ақылы жасайсыз әр топтарға мен осыған дейін өтірік алдамай қойын, қояйын өзім де шығындалдым тіпті керемет тобында да бес теңге әр топтарға жасап жүрдім шыны керек репост жасату ол үлкен пайда сіз дейтін әр жолмен жасатуға болады бір екі сағатқа жасауға болады тіпті ешқашан өшірмейтіндей етіп жасауға болады мен өз басым ешқашан өшірмеймін ал кейбір топтар бір екі сағатқа үш сағатқа он екі сағат кейде сегізден онға дейін сондай жасайды ол ірі топтар мен өз басым стратегиям бөлек сол стратегиямды сізге айтамын міндетті түрде мысалы өмірлік мәні бар топта бір репост он мың теңге тұрады сіз ойлап көріңіз он мың өмірлік мәні бар топқа жалпы қазір 500 жазылушы бар өмірлік мәні бар топқа кем дегенде бір айда бәрібір де сол 4 репост жасатады компания өте қызығушылық танытады себебі әркім өзінің қызметін дамытқысы келеді өзінің яғни тауарын өткізгісі келеді сондықтан бір репост он болса сіз ойлаңыз бір айда кемінде 4 репост бәрібір түбі болады енді ойлап қараңыз бір репост он мың екі репост жиырма мың сөйтіп кеткенде қырық мың сіздің қалтаңызда міндетті түрде болады яғни табуға болады кішкентай топ болсаңыз бес жүз бес жүзден жайлап тіпті салмау салмауға да болады сізге сіздің единицаңыз яғни өз тобыңыздың арқыңыз, арқасында түсе береді менде солай өз басым бан алған кездер болмаса мен былай единица салмай ақ осы жарнама арқылы яғни өзім балансым бар құдайға шүкір жарнама маған личкама шығып жатады жарнама жасайыншы деп мен осындай бағасын айтамын Реп, бір репост бес деп сондықтан сосолай алда уақытта көтере беріңіз себебі жазылушылар санына байланысты ең бірінші статистикаға байланысты сонымен бір репост ақылы жасайсыз екінші ақша табудың жолы тобыңызда ол закрепить ету закрепить сіз өзіңіз білесіз ең жоғарғы бетте тұрады пост салсаңыз да ол төменге түспейді шеге сияқты бір екі күн өзіңіз қалауыңыз бойынша тұрады оны да ақылы жасайсыз ол репостқа қарағанда қымбаттау болады себебі кірген адам оны міндетті түрде көреді Үм, бір репост, бір закрепить ол тобыңыздың қайтадан жазылушы санына байланысты ең статистикаңызға байланысты ірі топтарда ол өте қымбат болады тіпті он мыңнан жиырма мың отыз қырық мыңға дейін барады менде өз басым жүз отыз қазір мен сол екі мыңмен әлі келе жатыр мен өсіргім келмейді түсіргім де келмейді сол жарайды көптеген админдер ол закрепитьтен қашады себебі біртүрлі топтың беделін түсіргендей болады яғни біртүрлі қашады сондықтан өте қымбат болады ол енді айтып кетерек закрепить жасағанда өте сақ болыңыз мына қазір көп топтар осылай болып жатыр мына лайк жинағанша осындай адам жинау керексіз ә, сіздерге лайк жинап беремін сіз қырық адам шақырасыз немесе голос береміз қырық адам шақырсаңыз немесе ә, вконтакте взломы үйретемін маған друж жіберіңіздер осы топқа тіркеліңіздер wi fiдың зломын үйретемін яғни заңға қарама қайшы болмау керек ВК, ә, вконтакте желісінің сонда сіз вконтакте желісінің заңына қарама қайшы болмасаңыз әр осы закрепить етіп жасауға болады соның ішінде бағанағындай қайтып айтам, голос жинап беремін лайк жинап беремін вконтакте взлом жасаймын тағы да wi fiдың паролін бұзам деген болса осы төртеуін аулақ болыңыз қалған барлығын закрепить етуге болады жазылушы саны елу болса сіз бес жүзге жасаңыз бір күн егер сізде жүз мың саны болса мың екі мың өз қалауыңыз бойынша бағасын беріңіз сонымен закрепитьтен ақша табуға болады және бір шама десем болады себебі закрепитьтің бағасы өте жоғары болады үшінші жолын айтып кетемін ол кейін тараған емес бірақ та қазіргі жана десек болады баяғыда ол онда кейін танымал болған жоқ ресей елінде ол танымал болса да қазір бізге жаңадан келіп жатыр ол топты дамытып сату мысалы мен өтірік алдармай біліп жүремін тобымда менде екінші тобым болды бж сұрақ қысқартқанда біліп жүремін сұрақ жауап деген соны мен екі жарым жазушы болғанда маған ақша өте қажет болды мен оны мың жарым теңгеге қуаныш дейтін досыма сатып жібердім ол өте қуанышпен алды содан кейін мен мың жарым теңгеме өзіме единица ретінде яғни пайда таптым көріп отырсыз жерде қандай пайда бірақ бір айтып кетерлік ол вконтакте желісінің заңына бойынша топты сатуға болмайды ол үшін бан беріледі сондықтан сіздің өзіңізге байланысты сатасыз яғни ешкім біліп қалмау керек өзіңізде келісіп алуларыңыз керек сондықтан ә, сақ болуыңызды сұраймыз вконтакте админдер біліп қалмау керек Үм. өз басым мен сіздерге мысал ретінде кел, келтіріп кетейін ғалымжан деген бір ірі топтардың админі бар ол шамамен өзі ашық адам ашық бала сол өзінің ә, банағыдай құпияларын айтады ол мен өз басым зелода оны шынымды айтсам аузымды ашып тыңдадым ол 600 жүз бес мың таптым дейді ол қалай табады деген сұраққа, айтып сұраққа жауап беріп кетейін ол ол да ғалымжанда бес ірі топ болды ол бәрін жинақтап жаңадан бір топ ашады мысалы махаббат сезімі деген ол махаббат сезімі бес топқа жарнама жасай береді күн сайын күн сайын күн сайын кешке таңертең сөйтіп күн сайын жасағанда ол екі үш айда жүз елу мың жүз жиырма мың қылдырып алады енді ойлаңыз әр топта ол әр тобында жүз жиырма мың жазушыдан келеді күн сайын оны махаббат сезімін күн сайын жасай, жасай берсе екі айда бір айда жүз жиырма мыңға жеткізіп алады содан кейін қызығушылық таныта бастайды ол топты сатамын дейді жайлап жайлап шыға бастайды ол топқа жария қылмайды осылай осылай топ сатамын деп ол біреу алады да оны вконтакте админдеріне жазып жібереді это группа это админ продает группу оның тобын алады да жауып тастайды сондықтан ол жайлап жайлап шығады сондықтан қызығушылық көп топ сатып алуға қазір топты дамыту өте қиын десек болады әркім өзіне байланысты сонымен топты дамытып дамытып сату ә, сізде бір екі топ болса ол өте қиын болады дамыту ал егер сізде кемінде 5-6 топ болса сізге оңай болады десем болады себебі сіз екі үш айда күн сайын репост жасай берсеңіз сол топта ол бірден дамып кетеді тіпті кереметтің админа айдын мәз болды ол да жаңа идеяға көшіп жатыр ол да қазір алты тобы бар яғни бір топты дамытып дамытып сатам деп отыр яғни осылай жаңа идея ойлап отырсаңыз бірден қалтаңызға алпыс мың жетпіс мың бәрібір түседі маған біліп жүремін тобын сатсын деп жалынды шынынд айтсам абдул дейтін интернет магазин интернет дүкен шахиня медиа компаниясы маған сатсын деді мен қалай солай сата алмадым себебі менің еңбектерім көп болды білесіздер өздеріңіз көптеген обсуждение бар көптеген видеолар бар мен соларды қимадым сондықтан мен сата алмадым оны маған елу мыңға сатсын деді мен сатқан жоқпын бірақ мен сатқым келіп жүрді ол кезде маған өте ақша керек болды түбі 95 бес деп тұрып алдым ақыры сатқан жоқпын егер ол 95 бес мың аламын десе мен сатар ма едім бір алла біледі сондықтан үшінші идея топты сату дамытып дамытып сату м таныстық сонымен үшеуімен енді төртіншісін айтып кетейік ол да вконтакте желісінің заңына қарама қайшы ол да жайлап жайлап ешкімге білдіртпей қызмет көрсету ол қандай қызмет десек ә, ақылы лайк жинап беру ақылы дос жинап беру оған жалпы сұраныс ондай көп емес бірақ бар адамдар бірнеше мысалы маған голосты ұтуға көмектесші дейді маған шығып жатады мен соған ақыл ретінде бес ге жасап беремін бірақ гарантия бермей, маған көбісі шығып жатады маған бес жүз дос жинап берші мен бас тартамын себебі мен білмеймін қанша дос жіберетінін сондықтан мен тек пост қылдырып шығарамын мысалы осындай осындай асан естаевқа друз жіберіңіз сол үшін ақылы ақша аламын бес жүз немесе ғым, өзіңіз қалауыңыз бойынша бағасын айтасыз сонымен төртінші лайк опрос тартуға көмектесуге дос жинап беруге сіз ақылы қызмет көрсетесіз Үм, тағы айтып келе осы төртеуімен таныстық төртеуімен таныстық бесінші кейбір топтар бар ірі топ соның ішінде шахине медиа компаниясы адамдар алып жатыр сіз бір жақсы посттар жазып отыруыңыз керек креативті қазақша өте мықты өте жақсы тартымды посттар жазып отырсаңыз сізге шахине медиа компаниясы ә, яғни ақша беріп отырады аз кем емес 30 қырық кын отырып немесе үйде отырып сонша ақша табу өте жақсы сияқты шамамен мысалы үй жұмыстасың ба иә жұмыстамын осындай осындай посттар жазамын сол үшін ақша аламын өте керемет сияқты сондықтан үйде отырып сондай сондай мақала жазып сондай ақша алғанға өте тамаша сияқты ол үшін сіз іздестіріңіз тек мен ол компанияны отқан жоқпын мен қайтадан айтайын реклама емес мен ол компания дым қатысым жоқ мен сол көргеннен кейін барып айтып жатырмын басқасын әлі көрген жоқпын қазақстан бойынша алғашқы сол сияқты ал егер іздестіріп көрсеңіз ірі топтар сіздерді алады сіз оған жалақысын беріп тұрасыз ол сізге мықты жақсы цитаталар жазып отырады кейбір админдер алады единицамен беріп отырады немесе былай ақшамен беріп отырады яғни жалақы беру сіз бір топта редактор боласыз жақсы мақала посттар уақыт сайын салып отырасыз топқа қарап отырасыз жарнаманы өшіріп отырасыз бүкіл топты өзіңіз қарап отырып соған сіз ай сайын жалақы алып отырасыз осы бесінші ақша табу бір топқа редактор немесе админ болып жұмысқа кіру сонымен бесіншісін айттық енді бесіншіден басқа бәрін мысалы қорытындыға келіп көрейікші мысал ретінде сізде екі ірі топ бар делік сізге клиент кем дегенде бес репост жасатады әр репостты мың теңгеге көбейтіңіз ең төмен дегенде сіз бес мың таптыңыз енді сіз закрепить дегенде екеуін алыңыз 24 сағат бойы тұрады деген оны әрқайсысын әр мың теңге мың жар, жарым мың жарымнан деңіз үш мың теңге пайда таптыңыз сонымен сегіз бес мың репост яғни мың теңге мың теңге бесеу жасатты бір айда отыз күнде көбейттік бес репостты мың теңгеге бес мың теңге анауын екі закрепить жасады бір айда ең төменін алып отырмын мың жарым мың үш мың теңге пайда таптыңыз яғни өз тобыңыздың арқасыңызда және үшінші топты сіз дамытып ол топ сіз сатуға арналған көріп отырсыз ғой сатасыз ол топты төртінші бағанағы айтып отырмын лайк опрос дос жинап берем, оған сұраныс аз болса да бұны да қосу керек оны мың теңге қосып жіберейік сонымен тоғыз мың теңге таза пайда түсіп отырасыз ай сайын ең төмен дегенде мүмкін он тоғыз мың мен шынын айтайын ай сайын осыншама ақша аламын демеймін бірақ кемінде бір ай санадым жиырма мыңдай шықты ен өзім қатты таңғалдым мә табуға болады екен ғой деп кәдімгі қалдым бірақ шынын айтайын мен қазір ақылы қызмет көп көрсетпеймін мен құдайға шүкір өзімнің жұмысым бар қандай жұмыс жасайды екен деп ой тудырады кейбіреулерінде мен оны құпия ретінде көрейін өзі қайда жасайтынын айтқым келмейді жалпы өзім жұмысым бар құдайға шүкір ал ақыл қызмет көп жасамаймын жасасам да достарымдікін былай жасап беремін ақыл қызметтен көп қашық қақтаймын сондықтан ә, жалпы әрі топтың админдері міндетті түрде тегін жасамайды ақылы жасайды сонымен достар болашақ ірі топтың админдері сіздер ақша табудың жолдарымен таныстыңыздар міндетті түрде таймаңыздар топ аштыңыздар ма сіздер ақша көзіне ұмтылу емес сіз халыққа қызмет көрсету жолында жұмыс жасаңыз иә мен осы топты дамытам, иә мен осы топты алып барамын мен біліп жүремін тобын алғанда сіздер сенесіздер ме менде алты жақ жазылушы болды қазан 2013 жыл қазан айында аштым 21 бірінде 2014-тің мамыр май яғни сол айға дейін менде 600 жалушы жазушы жинадым содан кейін мен жан жаққа ақыл қызмет бойынша шықтым кіріс кірмей шығын шықпайды дейді яғни мен кешірім сұраймын керісінше ке болар бана мақала яғни мен шатасып кеттім мен ақша бөлдім мен он мың жиырма бөлдім неге менде ондай ой болған жоқ мен осында айына он мың тоғыз мың теңге пайда табамын деп жоқ мен халыққа қызмет көрсеткім келді мен не білем соны білгім келді сіздер өздеріңіз білесіздер Видео альбомда менің бүкіл авторлық видеоларым бар және обсуждениеда мен соны халыққа білкім келді халық білді бес мыңнан астам рахметін айтып жатыр достар сау болыңыздар ақшаның көзін көруге сізге әрине тілектеспін менің көмегім тиіп атса, сізге мың да бір алғыс айтамын сау болыңыздар